Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Қараша Шеркеш Өкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Кечер башшысы Рашид Тимризов Палестинадың тынышлы яшаушыларына республикамыздан гуманитарлық ярдамды еберу бойынша ин озғарды. ОНФ-тың региондық майданында республикамыз үшін еңде өткір мәселелердің бірісі құқықлардың сораулары тергелтілер. Ставрополь қаласында зегенлі Ноғай язушысы Иса Капаевтың Ноғайдың үйі деп аталған порталдың презентациясы озды. Қараша Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Тимризов Палестинадың әскершілік конфликті қалған тынышлы яшаушыларына республикамыздың йортынан гуманитарлық ярдамды еберу бойынша енді озғарды. Қараша Шеркеш Республикасының халқыларының бақтыларында көплеген сынаулар болғанылар. Соға көрі қиын заманда адамдардың бір-бірлеріне ярдамласпаға ынтылыстықлары ауырлықларды еңмеге демеу болады. Республикамыздың яшаушыларын Палестина үшін гуманитарлық ярдамды еуде қатынаспаға әзірліктерін білдіргендер. Олардың ынтылыстықларын мәнелі деп санаймын, демеулеймін, деді КЧР басшысы Рашид Тимризов. Тиісті әскершілік операция қатынасушыларына кезулі гуманитарлық ярдамды еберу ОНФ-тің региондық бөлігінде кепленеді. Бәр затты еңі үшін деп аталған акцияның қалыбында Черкес қала мектептерінің басшыларының мәслихатшылары балалармен бірге әскершілерге окоп шамларын әзірлегендер. Солық окоп шамлары фронтта ерте сыналғандар. Олар ярықлықты, емгелулықты береділер. Шамлар арқалы киімлерді кептірмеге тамақ азықты елтпаға болады. Оқушылардың ата-аналары да шеттен қарап тұрмай, гуманитарлық ярдамды әзірлеуге өз үлесілерін кіргізгендер. Медикаменттер алғандар. Юқтағы арада гуманитарлық ярдам СВУ қатынасушыларына жол алаяқ. Бүгін Черкес қаласының мектеп оқушылары ОНФ-ке бәр затты еңі үшін деген акциядың қалыбында көплеген гуманитарлық ярдамды әкелгендер. Олардың саны 100 құтықтан да артады. Онда көбісінші әлде окоп шамлары, медикаменттер, тамақ азық продуктлары бар. Сол ярдамды имаға оқытушылар ем оқушылардың ата-аналар ярдамласқан. Оларды енді болса, біз тиісті әскершілік операция озатан жерге әскершілерге жіберейікпіз. Ученики школ города самостоятельно написали письма, которые мы сегодня также вместе с помощью передадим. Сол мәнелі істі ортақ білімдендіру мектептерінің басшыларының тәрбиелеу құқығы бойынша орынбасарлары ұйғарғандар. Олар «Навигаторы детства» деген проекттің елшілері болатын. Онда болса мектеп басшыларының мәслихатшылары жеңуші болып танылғандар. Советники оказались победителями. ОНФ-тің региондық майданында Қараша Шеркеш Республикасы үшін еңде өткір мәселелердің бірісі құқықлардың сораулары тергелтілер. Бұл жалында әкетілмеген құқық үшін кімдер жауаплы екендер? Құқықларды әкетуді әжетсілеуші организацияды өз үстілеріне жауаплы қарауға тартып болайық па екен? Оның ақында толысынша алдыда репортажда. Жұрттың жүзі тек жолдар болып қалмай, ең алдымен тазалық болады. А тазалық ол ян байлық. Құқықлардың бұл жалында әкетілмеген сұрауы соңғы жылдарда өткір мәселеге айланған. Сұраудың шешілу жолдарын түрлі өлшемлеріндегі ұйымдарда дайымда көтерілді. Яңларда сосын сұрау республикамыздың басшысының озғарған тура эфирінде де көтерілген. ОНФ-тің региондық бөлігінің құлықшылары да профилі министерстволардың ведомстволардың елшілерін шақыру арқалы бәленше кере ұйымдар озғарғандар. Сондай болып жамағатшылық организациялардың елшілері де құқықлардың орамларға жайылуларына қарсы сұрауларды тергейділер. Проблема в том, что наши управляющие компании делают вид, что придомовая территория, ее очистка, в том числе и вокруг контейнерных площадок, их содержание, как это здесь указано, их не касается. Резюмируя, ответственность за несанкционированную свалку, вне зависимости от того, в чистом поле она возникла или в городе, вне зависимости от того, вокруг она контейнерной площадки организованной и учтенной, либо в неположенном вообще месте вдруг организовалась, в первую очередь несет собственник этого земельного участка. То есть мы идем от земли. Батырған адем орамларды құқықлардан тазалама керегі аңламлы. Тек кім батырған? Білу айлақта қиын болады. Сол себепті де құқықларға толған жерлердің иелерін шүшкі жолықтырадылар. Алдыда құқықлар төгілетін жерлерге
видеокамералар салынарлар деп сенгіміз келеді. Міне сол заманда яуаплы кісілерді таппаға, ем яуаплыққа тартпаға еңіл болар деп ойлаймыз. Объем обращений большой, как правило, более половины обращений обоснованными, признаются обоснованными и заканчиваются принятиями мер прокурорского реагирования. К региональным операторам вопросов много, работа ведется планомерно. Опять же, где-то имеются объективные причины, по которым происходит сбой в работе региональных операторов, но опять же, это не свидетельство о том, что должны быть какие-то поблажки применены к деятельности рекоператора. Республикамыз бойынша табиятты сақлау прокуратурасының елшісінің ойына көре, қоқылықлардың мәселесін шешуге ерлі өзілік башылану органлары, ем етекшілі компанияларды кіріспей керекілер. Батырған кісілерді шүшкі елуқтыруда тек салынатан төрелердің санын ем өлшемін өстіріп қалмай, оларды ашықламаға да керек. Ауыл яшарлық үртларында сол затты ету айлақта қиын туыл. Прокурором указано на руководство министерства о том, чтобы не делали никаких поблажек органам местного самоуправления, так как все в основном свалки, которые расположены на землях сельского поселения, они образуются не в одночасье, это такой достаточно длинный процесс, и лучше, чем на местах, о нарушителях никто не знает. Мұндай иінлердің бас мұрады ямағатшылықтың есін сораудың өткірлігіне, соның санында үрттің экологиясына зарарын тидіруіне қарату болады. Сол затлар ақында терен ойланған адамдар ондай бұзуларды болдырмаслар деп ойлаймыз. Асан Найманов, Артур Мақсы, Али Бастанов, соңы хабарлар. Ноғай районының фермерлік хозяйстволары оңыс еуді бітірділер. Еркен Юрт ауылында бізім корреспондент Фарида Сидахметова болып келді. Алдыдағы беруімізді қараңыз. Пашагири Киримов башылайтын фермерлік орталығы бір 10 йылар артта әрекетіліп басылан. Өзі Пашагирей көп йылардан бербетін керуді қолғы етеді. Ама туған ерлерінде мұтпайды, емсосы йылардың ішінде фермерлік ісінде тевентелі бардырады. Сосы ямғырлы күзгі күнлерді, оның қолқышылары нәртіптің оңысын еғаннан соң, оны бежінге қойғанлар күн ашықласа, яңыдан ерді айдап басылайықлар. Ямғыр яуса да құлық тоқтамайды. Механиклер машинлерді, тракторлерді, комбайларды келек құлықларға әзірлейділер. Уста механик Виталий Баисов белгілі әдем. Яз заманда ол Афганистанда болған, сөлі болса екі районның Афганшылар союзын башылайды. Фермерлік хозяйствада ол ең де керекілі әдемлердің бірісі. Келмен құлалықтарым, именно на фермада екел құлалықтарым. Вообще плохо было, где урингуйда, ремзона мы заведовали термин. А сегодня мы до сезона, мы до сезона один герек, то есть нам сакровакена, и в данный момент мы там уже, пока мы до холкарвар, пока полевой холкар тулаши, мы кели кита пазар легенды, мы до холкарвар кита, мы очень кити кента там да, у нас это урингуйда, сюда урахман, сюда вот. Машинлер мы бар, техникалар мы бар, камаз бар бар, комбайлар бар, свекло комбайлар, зерновой комбайлар. Тракторлер, пахата, там обрабатывать эти культиваторные, ну совет мы забар, экскаваторлар не бар, код техникалар мы забар, это да, не мы зару, хозяин ну все мы зару, езде билет, потому что езде, насколько я знаю, лет с 13 совхоза говорки, ну сонан камбай, ману могу сказать, мен сонан бер камбайда, бер сонан бер тарим зубрамыз, мен де он екі ясында говорки мен камбайда, он екі ясында паслам, сонан бер тарим зубрамыз, и сонан вот не тарим. Тауылдық тада бірге келдік, осы бірнеге, бір фирма кердік, бірге қол отаймыз, қайдан қарлайын. Әру сүйініңіз бе құлыңызға, әру барам құлықларыңыз? Конечно, барады. Құрмет себу, еші мұсылман демдерімізді мен өзімдіндемен, намазына етемен. Кроме того, что заработать, еще одну савап да бар, та, ода біреуге ярек, біреуге савап паляк, одын, например, алғанын есінде, еткен құлығынан да орында сауапты бар, баракаты да бар, Аллах айтты, халал құлығыман, ресмен ақ жүрегімен құлығаты еді. Абдемірге ақ нәшелет бек ару, мен біз да болемін, все, любой условия создавайте, только құлығат создавайте, любой условия, желание работать, все, етіңіз бек. Пашагири Киримов туған ауында бегекон сауаплық ісілерінде бардырады. Айтпағы мұна күнлерді Еркін Юрт орта мектебінің азбарында яңы спортзалдың құрылысы басланған. Бұл істе қатынасып, ол өзінің техникасын мұнда құлғы өтпейі берген. Фарида Сидахметова, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Белгілісінше, біз сөйлі жоғары технологиялар өмірінде яшау сүреміз. Елдан елға интернет алдыға ерлі адымлап барады.
Сонымен байланыста медиасфера, медиапродукт, медиаконтент деген сөздерді бүгіндерді жиі естіпе боламыз. Дүния мүлетлерінің елшілеріндей болып, халқымыздың белгілі адамдарының бірісі зегенді жазушы Иса Капаев та әлігі заманның талапларына жауаплап Мұратпан Ноғай дүние деп аталған порталды түзген. Дүниелерде оның презентациясы өтті. Оның ақында толысынша алдыда беруде. Озған имада Ставрополь крайының Лермонтов атлы кітапханасында Қарашай Шеркеш Республикасының халық жазушысы Иса Сойнович Капаевтің Ноғайдың үйі деп аталған порталының презентациясы озды. Сол күн кітапханадың құлықшылары Ноғай жазушыларының кітапларынан естелікті выставкады да әзірлеген еділер. Выставка егілген қонақларды да бек сейіп сындырды. Амаламада Ставрополь крайының жоғары үкіметлік оқу орталарының студентлері оқыдылар. Оның ашылуында елғанларға қаратылған сағынулары ман, Россия Ноғайларының Федералық Міллет Маданиет Автономиясының Сөйір Советінің председателі Магомед Сангибаев бөлісті. Ашылған сайт Ноғай үйді. Оны ашқан Иса Капаев. Қораған сайты мұрадылары бір Ноғай әдет, ел білген өзіміздің Міллет Маданиетімізді көтере болған икон сыйлы әдетлерімізді үйтілінен ден, оның ағасы сыйлы бізім Ноғай писатель Сойын Иман Алиш Капаев көп еллар саулай яшауын созатқа соңынан алысып үрген жиып халқымызды намыс үйтілмас деп. Сол затларды, жиылған затларды адем халқымызға ясеуқай етіп келген меге исады шалсады. Соның үшін ашылған мына сайт. О, икон документарный фильм еткен, содан асып. Енсі сайтта арбір адем, арбір Ноғай өзін білген адеттен, елден, қайдан білем, мәдениеттен, өзінің яшауында көрген затларын янастырма ауылық со сайтта. Со мұраттан ашылған бүгінде біз жиылып, ясеуқа мұны саулай емнемізді жиын етеміз, сона со сайтқа икон яшау беріп, дірек болып, сондай әлемет-әлемет затларымызды көтермеді. Иінің барысында оның қатынасушыларын зегенді жазушы Иса Капаев елі елігіп алды. Ем Ноғайдың үйі деп аталған портал ақында толысынша хабарлады. Сосы порталдың бетлерін оқылаған адамдар, музейлер, халық әдебиеті, туған әдебиет, Ноғай халық саниятты, тарихы, фольклоры, ілімі ен білімлендіру, дін, спорт, мүлетіміздің белгілі адамдары ақында баленші қызықлы үлдірулермен таныспаға болайықлар. Олардан да басқа порталда СМИ деген бөлікті бар. Онда Ноғайлар тұпақласы вяшайтан жұртларда туған тілінде баспалантаған газеталар, журналлар ақында қысқа білдірулер бар. Елбетті соң елларда туған тіліміздің асылбайлығы еуіліп барайатырғаны. Бәрісінде түңілтеді. Сол күн оның ақында елғанылар да ашықтан ашық беркіттілер. Мұны бүгінгі заманда Ноғай тіліміз еуіліп барайатыр. Яқсылар сөйлемейді. Ясы көнерді. Олар орысша сөйлесін деп, Ноғай тілді үйреттіріп үйретпейділер. Алдыңғы тетелер де уже үйттіріп бізде жоқ. Соға көрі ендігі бұндай Ноғай үй деген вечерлер етілге тұрған заманда, ол бізім Ноғай балаларға, ясыларға икон көрсету, бізім Ноғай тілді үйретпасын деп, мұтпасын деп, үйренсіндер деп, Юрген-Юрген ерінде айтсындар деп, бізім Ноғай тілді ұмытылмайды, мен Ставрополь қаласында да. Бұл передачады көріп, Ноғай яслар айтарлар, мен бұл Лермонтовский библиотекада, краевой центральный библиотека бұл Ставрополь қаласында. Со передачады көріп, айтарлар бізім Ноғай тіл Лермонтовский библиотекада үйреттіп, Иса Капаевтың икон еткен қолықлары бар, бізім ясыларға көп қолық етіп қалдыратыр. Бізім Ноғай тілді мұтпасын деп, үйренсіндер деп, ош айтқанай популяризиру айттып среди молодежи. Сау бірі, сау болсын. Мен мойыман бізім тіл бек бай тіл. Ясыларды еңгіл тіл үйренуге де. Сау бірі, мен өзім үш баладың атасы, икон қызым, уже 16 ясында.
екі олым да бар, 9 ясында, 7 ясында. Қызым да Ноғайша Қызарабыл қаласында тұрып сөйлейді. Оларым да сөйлегенде боладылар, аңнайдылар. Мен күн сайын орман Ноғайша сөйлеп, Ноғайша оларға айтып, Ноғайларын тарихын да айтып, сөйттіріп тұрамын күн сайын. Оларды үйретпегі, Ноғай тілді, адабиятты ұмытпасынлар деп. Соғы көрі, мен айтып тұрған заманында, қызым да школға барып, Ноғай кім екен оны бәрі де біледілер. Порталдың редакциясы адамдарға қызықлы мақалаларым мен ойларым бөліспеге шақыруда етеді. Айтпаға яратушылық пен қарлитан адамдар, жазушылар, өз ятлауларын, хабарларын, повестлерін, суретшілер өз қолларымен болдырған ярасық құлықларын баспалауға ібермеге болайықлар. Асан Найманов, Алек Малхожев, соң хабарлар. Ноғайдың үйі деген порталдың презентациясы ақында толып телеберімлерімізді бүгінгі кешкі эфирде қарама боласыз. Яс арқаларды берік білімлермен әжетсізілеу, оқытушының әрекетінің бас бұрышы болады. Қазан айдың ызында Ноғай Мұнспар районының Икон Халқ ауылының ортақ білімлендіру мектебінде ата-аналарымен ең озғартылар. Ол тамамылау сочинение язуға әзірлікті көруге бағысланды. Оның ақында толысынша бізге телефон арқалы районның білімлендіру бөлігінің басшысының орынбасары Айда Найманова хабарлады. 28 қазан айының күнінде Ноғай муниципал районының Икон Халқ орта мектебінде 11 кластың ата-аналарымен жолығы созғарылды. Бұл жолығыстың бас мәнесі ол қалай әзірлену ем атқарылу тамам сочинение изложение язылуы. Ол сочинение изложениеді оқушылар ару белге язып, өздеріне 2024 жылының бірлік үкіметлік экзамені жол ашадылар. Бұл ұғыста қатынастылар районның орта мектеплерінің Эмбала бауларының басшысы Сангілібаева Нелі Османовна, орта мектеплерінің басшылары, 11 кластың оқушылары, олардың ата-аналары, оқытушылар. Ел ұғыстың баруында бірнеше сұраулар шешілділер. Біріншілей ол қалай әзіренмей керегі бас өкіметлік экзаменге. Қалай яңылыслар болды, 2024 елінің бас өкіметлік экзаменіне кірістілділер. Ата-аналарға үлгі памятка үлестірілді. Бар елғанларға горячая линия телінің номері айтылды. Ол телефон адел образованиеде болайық. Біз сенеміз, біздің өсіп келе жатырған яс яуқамыз 2024 елінің бас өкіметлік экзаменінге ару, сейірлі әзірленіп, игі белгілерге тамамлайықлар деп. Россиядың бәтірі Қалмырза Көмуковтың атын жүргізетуан Икон Халқ ауылының ортақ білімлендіру мектебінде зейінлікті ем ұсталықты өстіру бойынша яңы орталық ашылған. Оның ақында толысынша біздің корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды. Яңыртылған мектептің оқушылары күн сайында мұнда икон авасылықпан кіреділер. Мектептің ярық бөлмелері, яңы мүлік, кен коридорларда орынласқан ярасықлы ерлер оқытушыларды да оқушыларды да қуандырадылар. Сөлі балалар күзгі тыншаюдан соң яңы күшілерімен оқуға кіріскенлер. Мектептің екінші шарлағында яңы түзілген орталықтың қатынасушылары иыладылар. Оларман дерістерді яс ама зейінлі оқытушы, мектептің директорының кеңесшісі Оксана Алибековна Найманова ұзғарады. Директордың кеңесшісі деген яңы орын тек бұйыл ашылған, ама сосы қысқа бақыттың ішінде де икон күн сайын бегі күн мәнелі ісілер барлырадылар. Біз Оксана Алибековнамен кеңесіп, оның ісінің бас мәнесі ақында хабарлаймыз. Бас мәнесі Арлята Россия деген бірігудің мәнесі ол болады саулай класларда кружоклар озғарамыз біз. Каждый оқытушы озғарады кружоклар. Онадан да басқа оларда Арлята Россия дегенде 7 түрлі трек бар. 7 түрлі тректі балалар ар емада озғарадылар. Озадылар бізбен бірге. Мен өзім екінші класта со кружокты озғарамын. Балаларға беке арайды. Арленок лидер деген бір тректі уже біз құтылдық. Екінші трекке көшеміз міне сөйле. Балаларма түрлі ойынлар ойнаймыз. Онадан басқа кружок внеурочное занятие дегенде
обычный урок тай болмай, басқа болып озғарамыз. Міне, сенің қолыңда қалай ойлайсың, еңді мәнерісі не деді? Міне, сен бірінші болып сосы құлыққа шыққасың, елбетті са қиын болатан болыр, не десе, бәр затты да яңыдан үйренмеу керек. Яңыдан үйренме біраз қиын болады, ше уже үйренемен ақыртынан ең манелі болып бізім мектепте, школ ашылғаннан үстін мектепіміз, Центр детских инициатив деген, міне мына біз сөйле отыратаған ербіз ашылған. Былайда балалармен амалламар озғармаға бек еңіл болады, ару болады, өзді ярасық. Салай затта бар. Яраймаш балаларға? Балаларға ярайды. Надың алдында біз қауғадағыларға окопный свечалар еттік балалармен. Юнармейцлер деп айтылады о балалар. 8-ші класстағы оқытушылармен бірге со свечады мінемына отыратан ермізде озғардық. Бұл балалар тағы да бір қызықлы істі басыланар. Олар мектептің газетін шығарадылар. Бұл істі ұйғынлаушылар, Ноғай тілден ен адабиаттан оқытушылар Майя Султанына Сатимирова, ен Зурида Насиповна Бабаджанян. Олар язып болған балаларды ейіп, мектепте болған яңылықлар ақында газеттің бетлерінде хабарлайдылар. Мені өзімізде инанмай сүйініп көрдік яңы мектебімізге. Ару ремонт еттілер, балаларымыз разы, оқу дәрістерімізге әзірленмей тыныш болды. Бар затлар да берілген бізге. Сол затларды қолданып істейміз. Яңылы затлардан міне оқу жылы басталғанда біз өзіміз школамызда факел деп атаған балаларға школ яшауақ газетасын шығарамыз. Шығаратан газетамыздың оқушылар шығарады. Онда қатынасады 7-ші, 6-ші, 10-ші класстың оқушылары. Балалар өздері біздің мектепте болған алимент болатын затлардың әрбірісін қарап өздері жазадылар. Ордың ішінде журналист деп аталайдылар, корреспондент болып жүрөдүлөр, өздері соны үйде шығарып бізге көрсетеділер. Ен біз оларға өзіміз разылығымыз берсек, қарап бірінші номерін шығардылар. Мында біздің мектептің ашылуы, қайтып яңы 1 сентябрьде открытиесі болғаны, соның нақтан жазды Жемакулова Дарина статьясын. Ондан соңда көп затлар озғарғамыз, со бірінші четвертімізде. Со затлар нақтынан бәрісін нақтында да язғанлар. Мектепті яз тележурналистлердің төгірігіде етімісілі әрекетлейді. Кружокты бізім кәлемдасымыз Алимат Магомедовна Матакаева үргістеді. Тезден біз ол істің етімісілерменді сізді таныстырайық боламыз. Фарида Сидахметова, Ринат Муков, соң хабарлар. Озған имада әскерге кетей атырған яслардың күні белгіленді. Черкесктің маданият сарайында икон байрамшылау амалама сөзді. Онда тезден әскерге қызмет қылмаға барайық яслар шақырылайық еділер. Толық хабар бізім алдыда репортажда. Республикадың маданият үйінің кірген ерінде жоғары класларда оқитан ясларды амонның құлықшылары жолығадылар. Олар түрлі салт садақпан болайық әскершілерді таныстырадылар. Если человек стоит вот метрах 10 сзади от вот этого сопла, может наступить летальный исход. То есть там очень сильная реактивная струя сзади получается. Вот метров 30, ну, можно контузию получить. Вот, метров, ну, до 10 метров можно летальным исходом это закон. Ожог, контузия очень тяжелая. Болайық әскершілердің күні мен ясыларды дін әрекетшілері, басшылар, әскер комиссариатының құлықшылары, ветеранлар құтладылар. Олардың беркітуінші, әскерді қызмет қылу, яшаудың ем егітліктің сұлыбы. Возможно, кто-то из призывников в дальнейшем примет решение связать свою судьбу с военной профессией. Для кого-то время службы станет важным жизненным опытом. Уверен, что патриотизм, гражданская зрелость, твердый кавказский характер помогут молодым землякам достойно выполнить свой конституционный долг. А мы всегда готовы прийти на помощь к нашим землякам и поддержать их при необходимости. 50 яс адамның алдында қаладың саният коллективтерді өз өнерлерін көрсеттілер. Елғанлар бұрынғы ем бүгінгі ойынларды көрділер. Чтобы в дальнейшем каждый
мужчина должен, ну, мог помочь своей стране. Да. Вот, чтобы... При любой специальной военной операции, чтобы ты был наготове, и всегда, когда тебя призвали, или ты сам пойдешь на контракт, вот, чтобы ты всегда мог защитить свою родину, свою страну. Тез арада қолларына аскер сауытын алаяқ ясыларға бек көп елі сөздер ем ераулар айтылдылар. Фарид Сидахметова, Мурат Жанкезов, Виктория Карпенко. Соңғы хабарлар. Алдыда сізді күн әлі ақында білдірулер сақлайдылар. Амен болсын, бұлым сізбен тағы да бір ема аманласамын. Яқшылық пан қалыңыз. Бүгін Қараша айының 20-сында Қараша Черкес Республикасында күн бұлтлы. Черкес қаласында кеште ауа 6 градусқа дейін түсек, күндіз ауада 8 градус болайық. Ноғай районында Еркін Шахар поселігінде кеште ауа 7 градус болайық, күндіз болса 9 градус.